Өзгеде ақпараттарға көшсек, Алматыда студенттер көше кезіп, далада түнеуге мәжбүр. Жаңа оқу жылы басталса да, жатын орын таппаған жастар пәтер бағасының қымбат екенін айтып наразы. Жалдамалы баспана құнын былай қойғанда, риелторлық агенттіктердің қызметі де қалтадан қағады дейді студенттер. Ал мамандар сұраныс артқан сайын бағада өсе береді деп отыр, себебі мегаполисте пәтер іздейтіндер көп те, пәтер аз. 2-ші курс студенті Қайдар Құмаров Алматыға бір апта бұрын келген, жалдамалы пәтер бағасын көріп шошыған ол басында үйді интернеттен іздеген. Кейін қалтасы көтермейтініне көзі жеткен соң көшеде пәтерді жалға беретіндерді жағалауға көшкен. Биыл оқуға түскен екі қарындасын мегаполиске ертіп келген Қайдар қазір өзіне де оларға да үй таппай әр күні әр жерде түнеп жүр. Күнін пәтер іздеумен өтеді деген ол студенттер қазір удай бағада пәтер жалдай алмайды дейді. Мысалы бір комната временка басталады, мысалы 80 мыңнан 150 мыңға шейін. Адна комнатный хозяин мен бірге тұрсын 180 мың теңге. Өзі ол еше олардың условиясы бар 20-30 мың теңге оларға бересің. Пәтердің қымбаттығын бұлай қойғанда, кез келген нөмірге хабарласып, пәтер сұрай қалсаң, риелтор көтереді. Тікелей қожайынымен сөйлесу мүмкін емес дейді студент. Ал риелтор пәтер ақысының үстіне 20 мыңнан 40 мыңға дейін ақша сұрайды, айтпесе баспана жоқ. Сіздің услугаңыз қанша болды? 20 мың. Алматыда жатақханадан орын таппай пәтерге ақша жетпей жүрген тек Қайдар ғана емес. Кей жастар тіпті ауылынан арқалап келген жүгімен қоса көше кезіп далада түнеуге мәжбүр. Студенттерді сенделткен сиқырлы сандар күн сайын құбылады. Көз майын тауысып кітап оқып білім іздеуді мақсат етіп келгендер телефон ұстап пәтер іздеп шаршаған. Мында шамамен 200-250 мың болыпты. Бұған соң бізге енді қолайсыз болып тұр. Мында ауыл жақтан келдік, оның үстіне 50 мыңнан 5 адам болып тұру керек бір бөлмеге, ол вообще мүмкін емес сияқты. Маусым айымен салыстырсақ, тамыздың басында жалдамалы пәтер құны 15%-ға қымбаттаған. Ал жылжымайтын мүлік саласының мамандары сұраныс көп болған сайын бағада өседі деп отыр. Айтуларынша, қымбатшылыққа бірнеше фактор әсер еткен. Біріншіден, мегаполисте жалдамалы пәтер тапшы, үй іздейтіндер көп. Екіншіден, пәтер иелері көбіне студенттерге сенімсіздікпен қарайды екен. Пәтер иесі көбіне студентке пәтерін бере қоймайды, одан гөрі жұмысы бар, ақшасын кешіктірмей төлеп тұратын адам таңдайды. Ал үй іздейтін жастар қанша адамнан біріксе де бағасы қымбат болады, нарықты сұраныс билеп тұр, адам көп, пәтер аз. Мамандар жалдамалы пәтер айналасындағы дүрбелең қараша айының аяғына қарай басылады деп болжайды. Азамат Қабетов, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.